Барлықтарыңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен таңғы асқа американдық панкейк дайындаймыз. Өте жеңіл, дәмді панкейктерді менімен бірге дайындаңыздар. Жұмыртқаны алып, оған қант қосып, жақсылап араластырамыз. Осылай әдемі етіп араластырып, жақсылап үстіне сүт құямыз, бөлме температурасындағы. Ұнға қопсытқышты қосып, араластырып, 2-3 бөліктен сұйық массамызға салып отырамыз. Жақсылап араластырамыз. Келесі бізде сұйық май. Сұйық майды құйып, тағы да жақсылап араластырамыз. Мінекей, осындай бізде консистенция шығады. Қызып тұрған табада екі жақ бетін 1-2 минуттан пісіріп аламыз. Біздің панкейктер дайын, өте әдемі, нәзік, дәмді шықты. Менің каналыма жазылуды ұмытпаңыздар.